Талибан қозғалысының содырлары тағы да күшейді. Ауғанстанның шығысындағы Джаник-Хил елді мекенінде лаңсалған ланкестер ауылды түгел басып алды. Қақтығыс кезінде 250 адам қаза тапқан. Марқұмдардың 50-і үкімет әскерінің сарбазы, 200-і бүлікші. Талибтер жасағы тұрғындардың қару-жарағында тартып алған. Осылайша Ауғанстанда ахуал ушығып тұр. Елдегі 34 провинцияның тең жартысында үкімет әскері Талибанмен арпалысып жатыр. Бұл азда аймақта Ирак пен Левант ланкестік тобының да ықпалы күшейе бастады. Үкіметке қарсы қос тарап өзара ымыраға келіп, билікке бірге соққы беретін болып келіскен.